Елімізде әрбір 5-ші адам аллергияға шалдыққан. Бұл дертпен бесіктегі сәбиден еңкейген қарияға дейін ауырады. Баласының денсаулығына алаңдаған ата-ана қатары көбеюде. 2 жас кезінде үсті қызарып, бөртіп бірінші солай бастады. Одан кейін бетіне, денесіне, бүкіл денесін басып кетті. Қорқып, әр тамақты бере бермеймін. Соңғы жылдары аллергияға шалдыққандардың артуына дәрігерлер де алаңдаулы. Аурудың алдын алу мен емдеу жолдары туралы бүгін 20:30-да Жазира Досмағамбеттің репортажында.